Сәлем қыздар, бүгін сіздермен творожный чизкейк дайындап көретін боламыз. Қажетті заттармен танысайық. Тестосына қажет заттар: ұн, сары май, бір жұмыртқа, қант, және бұл екі қасықта біреуінде тұз, екіншісінде сода бар. Барлық ингредиенттердің өлшемдері толық беріледі. Яғни видеоның төменгі жағында болады. Ұнымызға содамызды араластырып, тоңазытқыштан алынған сары маймен біріктіреміз. Яғни песочка дайындаймыз. Міне осылай пышақтың көмегімен жайғана турай саласыздар. Және жаңағы ұнымыз бен содамызды майымызға біріктіріп, жақсылап араластырып, песочное тесто дайындаймыз. Сары майымыз бен ұнымыз толықтай араласты, консистенциясы осындай. Бір жұмыртқамызға тұзымызды қосамыз және қантымызды қосып, барлығын жақсылап венчикпен немесе вилкамен араластырамыз. Барлығын жақсылап араластырғаннан кейін жаңағы ұнымыз бен майымызға осы жидкий ингредиенттерімізді қосып, барлығын араластырып қамыр илейміз. Қамырымыз дайын, полиэтиленовый пакетке салып, жарты сағатқа холодильникке қоямыз. Қамыр өте жұмсақ, жұмыс істеуге ыңғайлы. Начинкасына қажет заттар: творог, крахмал, сахарная пудра, және екі жұмыртқа, сондай-ақ қаймақ қажет. Творогымызға крахмалымызды, сметанамызды және сахарная пудрамызды қосып, барлығын араластырамыз және бір-бірден жұмыртқамызды да салып араластырамыз. Менде үйдің творогы, сондықтан блендермен жақсылап езіп аламын. Ал егер пастообразный магазиннің творогы болса, жайғана вилкамен немесе венчикпен араластырып алсаңыздар болады. Міне, біздің начинкамыз дайын, өте воздушный, әдемі болып шықты. 30 минут өткеннен кейін тестамызды алып, осылай формамызға жайып шығамыз. Тестаның шетін осылай бір келкі етіп басып шықсаңыздар болады. Және де вилканың көмегімен тестамызды тесіп, алдын ала қызып тұрған 180 градус пешімізге 15 минутқа тестамызды пісіріп аламыз. 15 минут өткеннен кейін тестаға начинканы құйып, сол 180 градуста тағы 15 минутта ұстайсыздар. 15 минут өткеннен кейін 130 градусқа түсіріп, 25-30 минутта пісіресіздер.
Міне қыздар, біздің чизкейк осындай болып пісіп шығады. Осы формасында суытасыздар. Және суығаннан кейін 2-3 сағатқа холодильникке қойып аласыздар. Содан кейін барып, қалауларыңыз бойынша әсемдеп қолдана берсеңіздер болады. Чизкейк өте дәмді, нәзік болып шығады. Жасап көріңіздер, бізге өте қатты ұнады.